Мьянмада даулар алас жаңбырдың соңы алапат тасқынға ұласты. Топан су 65 мыңнан аса үй мен ғимаратты қиратып 5 бөгетті шайып кеткен. Ресми ақпар бойынша тасқынна 113 адам опат болған. 14-ті ауыр жарақат алып, 64 адам үстісі жоғалып кеткен. 56 ауылды су басты. Қазір іздеу құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Сондай-ақ ел астанасы Неаполда да ахуал күрделі. Зардап шеккен аймақтардан әзірге 320 адам қауіпсіз жерге көшірілді.